Сәлеметсіздер ме оқушылар? Видеоға лайк басып, коммент жазып, каналға тіркеліп кеттіңіздер. Видеоны достарыңызбен бөлісіңіздер. Достарыңыз да өздеріңіз де осы тақырыпты түсініп алуға тырысыңыздар. Физика пәнінен 3-ші тоқсанға арналған жиынтық бағалаудың тапсырмалары. Бірінші тапсырма: үш кірпішті үстел бетіне суретте көрсетілгендей әртүрлі тәсілмен орналастырады. Әртүрлі жағдайлардағы кірпіштің үстел бетіне түсіретін қысымдары туралы не айтуға болады? Бізде жалпы қысымның формуласы ол күштің ауданға қатынасы. Енді қараңыздар, мына жерде S аудан болса, мына жерде тоже сондай аудан, мына жерде тур сондай аудан. Значит, аудан бәрінде бірдей. Енді F деп отқанымыз мына үш кірпіштің түсіретін ауырлық күші. Массалары бірдей ғой, мына жерде де ауырлық күші бірдей, значит, ауырлық күштері де бірдей болады. Значит, олардың түсіретін қысымдары да барлық жағдайда бізде бірдей болады екен. Көзілген мысалдардың қайсысында механикалық жұмыс атқарылмайды? Қыз бала баспалдақпен төмен қарай түседі, су ыдыс қабырғаларына қысым түсіреді, адам иығына ауыр қапты тасиды, жаңбыр тамшы төмен құлайды. Жұмыс дегеніміз белгілі бір күш болу керек, және де жол жүру керек қой. Бізде қараңыздар, су ыдыс қабырғасына қысым түсіреді, просто қысым түсіріп тұр, ол жерде жүрілген жол жоқ, сол себепті В варианты болады. Келесі тапсырма: қуаттың өлшем бірлігі. Қуат бізде ватт, өлшем бірлігі ватт болады. Келесі есеп: дененің ауадағы салмағы 6 ньютон, судағы салмағы 5-5 ньютон. Кері итеруші күшті анықтаңыз дейді. Бізде П ауадағы салмағы 6 ньютон, дененің судағы салмағы 5-5 ньютон. Кері итеруші күшті анықтаңыз. Бізге табу керек, значит, Архимед күшін. Жалпы Архимед күшінің формуласы ол П ауадағы салмағынан П судағы салмағын азайтқанға тең болады. Ауадағы салмағы 6, азайтылған 5-5 ньютон, сонда 0,5 ньютон болады. Ол бізде Архимед күші, жауап Д варианты. 200 ньютон күш әсерінен денені 50 сантиметрге қозғады. Жасалған жұмысты есептеңіз дейді. Жалпы жұмыс бізде күштің жүрілген жолға көбейтіндісі. Енді бізде жүрілген жол 50 сантиметр, оны метрмен жазатын болсаңдар, 100-ге бөлесіңдер, 0,5 метр болады ғой. Значит, 200-ді 0,5-ке көбейтем. Бұл бізде 100 джоуль болады деген сөз. Келесі: цилиндр поршень үйкеліссіз төмен қарай жылжиды. Міне, мына поршень, ішінде бір газдың молекулалары и цилиндр. Енді қараңыздар, цилиндрдегі ішінде газ қысымы қалай өзгереді? Егер мына поршень төмен қарай жылжитын болса, молекулалар қысылады, қысылғаннан қабырғаға соғысады. Соғысқандықтан қысымы артады. Ал енді В-сында айтады, газ молекулалары цилиндрдің ішкі бетіне қалай әсер етеді? Қысым газ молекулаларының ыдыс қабырғасына соқтығысу нәтижесінде болып табылады. Молекулалар бейберекетсіз қозғалады, сығылу нәтижесінде соқтығысулар саны артып, қысым да артады. Келесі: су буы. Келесі: суы бар ыдысқа сұйықтар құйылған, үш бірдей түкше салынған. Бірінші түкше жоғары қарай қозғалады, екінші түкше су ішінде қалқып тұр, ал үшінші түкше төмен қарай қозғалады. Бізге табу керек, бірінші түкшеге әсер ететін күштерді белгілеңіз дейді. Жалпы бізде судағы денеге ең бірінші әрекет ететін күш жоғары қарай F Архимед күші. Ал енді төмен қарай кез келген массасы бар заттың ауырлық күші ол mg. Бұл бізде F ауырлық күшіне тең болады. Значит, бізде Архимед күші әрекет етеді, және де F ауырлық күші, ол бізде mg. Осы екі күш әрекет етеді екен. Келесі: түкшелердің қайсысына ең аз кері итеруші күш әсер етеді? Жауабыңыз түсіндіріңіз. Архимед күші формуласын ескерсек, дененің суға батқан бөлігінің көлемі Архимед күшіне тура пропорционал. Көлем артса, қысым артады. Бірінші дененің суға батқан көлемі аз, сол себепті оған ең аз кері итеруші күш әрекет етеді. Келесі: суретте тереңдік артқан сайын қысымның да артатыны көрсетілген, тәжірибе берілген. Енді бізге айтады, гидростатикалық қысымның тереңдікке тәуелділік формуласын жазыңыз. Бұл жерде бізде P тең болады ρg(h)қа. Ал енді кестені толтырыңыз деген, бізде 0 метр тереңдікте қысым қандай болады? Ол бізде P1 деп алсақ, ол ρg(h1) формуласы бойынша. Қараңыздар, H1-ге 0-ді қойсам, онда қысымда не болып кетеді? 0 килопаскаль. Мына жерге просто 0 жазып салуға болады. Екінші жағдайдағы қысым қандай болады? Ол бізде
ро GH2. Бізде судың тығыздығы 1000-ға тең, G 10-ға тең, H2 ол бізде 5. Қараңыздар, 5-ті 10-ға көбейт 50, 50-ді 1000-ға көбейт 50 000. Немесе мен оны 50 килопаскаль деп жазуыма болады. Мына сонда 50-ді жазамын. Бізде келесі P3 ро GH3. Біздегі ро судың тығыздығы 1000-ға тең ғой, G 10-ға тең. Биіктіктерің 10. 10-ды 10-ға көбейт 100, 100-ді 1000-ға көбейт 100 000, немесе мен оны 100 килопаскаль деп жазуыма болады. Килопаскаль тұр, мен сонда мына просто так 100 деп жазып қоямын. P4-ші ол бізде судың тығыздығы 1000, G 10-ға тең, биіктік 15. Сонда 150 килопаскаль болады. Мына 150-ді жазамын. Келесі P5 1000 көбейтілген 10 көбейтілген 20. Сонда бұл бізде 200 килопаскаль болады. Мына жерге 200 деп жазып қоямын. Келесі судың астында P су өлшенген қысымның H тереңдікке тәуелділік графигін тұрғызыңыз, яғни қысымның тереңдікке тәуелділігі. Лай график салайық дұрыстап. Міне, бізде мына ол P килопаскаль. Енді қараңыздар, 0, 50, 100, 150, 200 ғой. Енді қараңыздар, мына жерді мен, значит, 50 деп алам. Яғни 2 клеткі 50. Келесі 2 клеткі 50-ге 50-ді қоссаңдар 100 болады. Келесі 2 клеткі, яғни 100-ге 50-ді қоссаңдар 150. Келесі 2 клеткі менде 200 болады. Ал енді біз биіктіктерді жазайық. Мына 2 клеткіні мен 5 деп алам. Келесі 2 клеткі, значит, 5-ке 5-ті қоссаңдар 10. 10-ға 5-ті қос 15. Келесі 2 клеткі 15-ке 5-ті қоссаңдар 20. Мынау бізде H метр. Олай жазып қойсыңдар. Енді 0 болған кезде 0, ол мына бастапқы нүкте. Қысым 50 болған кезде биіктік 5, ол мына нүкте. Ал енді биіктік 10 болған кезде қысым 100, ол бізде мына нүкте. Биіктік 15 метр болған кезде қысым менде 150, ол бізде мына нүкте. Келесі биіктік 20 болған кезде қысым менде 200, ол бізде мына нүкте. Енді осы нүктелерді қосам. Қосқан кезде осындай график пайда болады екен. Осымен видео сабақ аяқталды. Егер видео сабақ ұнаса, каналға тіркел, лайк бас, все қоңырау жасын басып қой.